Бүгін достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, мен бүгін сіздерге керемет жаңалығым бар. Ол жаңалық қандай деп отқан шығарсыздар. Маған көбінесе сұрақ қойылады. Ол сұрақ инстаграмға фото арт қалай жасайды. Мен сіздерге бүгінгі видеода сол жайлы талқылайтын боламыз. Мінекей оны қалай істейді. Сіздер Play Market'тен Pisk Art программасын тартып аласыздар алдымен. Ол менде сақтаулы. Мен оған кіремін де. Мінекей. Бұны сіздер алдымен Play Market'тен тартасыздар. Мына жерде плюсті басамыз, автоматически өзі кіргізеді. Мінекей мына поиск тұрған жерде. Мына жерге поиск кіргізеді, міне Instagram. Мына жерде неше түрлі зеленый фон, Instagram лого, Настя Кош, фоны постельные. Қалағанына кіресіздер міне. Звезда. Мінекей осындай обойлар ашады, яғни фондар, стикери. Мінекей. Мінекей. Бұның қиындығы жоқ, үйреніп алсаңыздар болады. Мен бас тақырып болып жүрмесе инстаграмға фото арт қалай жасайды. Мінекей. Бұның ішінде фондар өте көп. Фото. Маған ұнайтыны, мінекей мынау. Мына фон. Бұның ішінде бай жағдай рекламалар көп қосылып тұрады. Мінекей. Міне кірді. Мұнда вид барынша вид аласыздар. Сосын бұған фото қалай қойылады. Сіздер ең алдымен добавить фотоны басасыздар. Қазір менің телефонымда онша суреттер жоқ. Сондықтан да мен мына жерде бір картинка жасай салайын. Міне мына картинканы алсақ. Мына қыз. Бұны қалай қырқып аламыз. Мына жерде билес деген тұрады. Соған кіреміз де осыны басамыз. Біраз загрузка жасайық. Достар, лайк басып отырыңыздар. Видео ұнап жатса достарыңызға таратыңыздар. Мінекей бұл жерден жақындатып уақыттары бос адамдар істеп отыра береді. Мінекей сақырайын. Міне біздің фото артымыз дайын. Мына жерге қойсақ жақсы болатын сияқты. Мына жерде влип деген болады, ол сәндей бересіздер. Оны өздеріңіз үйреніп істей бересіздер. Мен сіздерге басты несін түсіндіріп жатырмын. Өте оңай. Достар, лайк басып достарыңызға таратсаңыздар. Мінекей. Осы ондай қиындығы жоқ. Осылай шығады. Мына жерден дайын. Следующий реклама. Сіздерді каналға тіркелді деген ойдамын. Сохранить галерея. Вот бізде галереямызда сақтаулы тұр. Мінекей. Видео ұнаса лайктарыңызды басып отырыңыздар. Группаларға таратыңыздар. Pisk Art. Бұның ішінде басқа да фондар жасауға болады. Только Instagram емес. Мысалға мына жерге біз не деп жасақ болады. Басқа нәрселер шығып кетті. Достар, ол үшін сондай үйреніп алыңыздар. Рахмет.